Selam barlıklarınıza. Bugün gün sabahta kvadrat duralı ötemiz. Kvadrat dediğimiz ne? En aldımen ol tek tört bırış. Kvadrat dediğimiz tek tört bırış. Ha biz bilemiz buğan deyin tek tört bırış deyin o paralelogram eti. Paralelogram ol tek tört bırış boyu septelet. Ha, то есть paralelogram içinde tek tört bırış bar. Tek tört bırışın içinde kvadrat bop bölümün eti. Kvadrat dediğimiz ol sonunda bir tek tört bırış barlı kaburgaları tem bulatınday. Ал тик 4 бурчта барлык кабыргалар тең эмес кой. Тек кана карама карсы кабыргалар тең дейт да. Ал неде квадратта барлык кабыргалар тең болот. Буну башкача былай айтат болсак, ол не ретинде карастырсак болот да. Тик 4 бурч. Ай, тик 4 бурч деген дұрыс 4 бурч ретинде карастырсак болот да. Неге айткени барлык кабыргалар тең болот жана ички бурчтардын барлыгы тең болот. И биз осуну дұрыс 4 бұрыш деп қарас, дұрыс 4 бұрыш не деген кезде біз квадратты айта аламыз. Бірақ тік 4 бұрыш мысалы дұрыс 4 бұрыш болмайды. Неге? Өйткені оның қабырғалары тең емес. Ромб ол тік 4 не дұрыс 4 бұрыш бола алмайды, өйткені онда бұрыштары, барлық бұрыштары тең емес. Енді квадрат дегеніміз не? Негізінде квадрат дегеніміз біз байқасақ, ол негізінде ол параллелограмм, бірақ параллелограмм деген кезде сонда бір параллелограмм, что қабырғалардың бәрі тең, және ішіндегі бұрыштары тең деген сияқты да. И соған қарайтын болсақ, онда ол тік 4 бұрыш пен ромбтың қасиеттерін қамтиды. Екеуін бірге қамтиды. Тік 4 бұрыш пен және ромбтың. Давайте қарайық. Мына жерде мысалы, бірінші қасиетте не дейді? Диагональдарының ұзындықтары тең дейді. А бұл қандай қасиет? Ол тік 4 бұрыштың қасиеті еді. Тік 4 бұрышта сонда бір қасиет бар тұғын. Бірақ ромбта ондай нәрсе жоқ та. Ромбта диагональдары тең деген нәрсе жоқ. А бірақ тік 4 бұрышта ондай бар еді да. То есть ромбта айтуға болады, бірақ барлық ромбтарда ол диагональдары ұзындықтары тең емес. Ал тік 4 бұрыштың кез келген тік 4 бұрышта диагональдардың ұзындықтары тең болады. Әрі қарай екіншісін қарайық. Диагональдары бір-біріне перпендикуляр. А бұл кімнің қасиеті? Бұл ромбтың қасиеті да. Ромбта өттік да бұл нәрсені. Сонда несі арасындағы бұрышы бізде 90 градусқа тең болады. Келесі үшінші қасиеті. То есть біз не істеп отырмыз? Тік 4 бұрыш пен ромбтың қасиеттерін бірге алып отырмыз, бірге жинақталған түрін алып отырмыз. Үшінші қасиетті қарайық. Үшінші қасиет айтады, диагональдары бір-бірін бірдей бөлікке бөледі. Бірдей бөлікке бөлген кезде, яғни қиысу нүктесі әр диагональдың ортасы болып есептеледі. А ол кімдікі? Ол әу бастағы параллелограмның қасиеті. Және төртінші қасиетті қарайық. Не дейді? Әр диагональ ол бұрышты, ішкі бұрыштарды бірдей бөлікке бөліп отырады да. Ішкі бұрыштарды бірдей бөліп. А ол кімнің қасиеті? Ромбтың қасиеті. Егер де бұрыштар бірдей бөлікке бөлетін болса, онда ол не деген сөз? Мына жерде 45 градус деген мағынаны білдіреді да. 45 градус. 45-45 да. Содан кейін тағы бір нәрсе айтып берейін. Диагональдардың ұзындығы туралы. Осында бір квадрат болса, егер де біз диагональді өткізетін болсақ, телік мысалы, бір қабырғасы А болса, онда барлық қабырғалар А болады. Және А бұрыштары 45 және 45. Бұл квадратты міндетті түрде бұлар 45-45 болады. И мына жері 90 градус болады. И байқасаңыз да, допустим, мына жерде А, Б, С, Д деп қарайтын болсақ, онда А, Б, С үш бұрышы. Так, давайте. А, Б, С үш бұрышы ол не? Тік 4, тік бұрышты үш бұрыш. Тік бұрышты үш бұрыш. Тік бұрышты үш бұрыш. Ал тік бұрышты үш бұрыш 45-45 градус болған кезде не істейтін едік? Ол А түбірасы 2 деп қарастыратын едік. Сонда не деген сөз? Диагоналі, квадраттың ішіндегі диагоналі ол бір қабырғаның түбірасы 2-ге көбейтілгеніне тең болады екен. Және де біз жаңа көптеген нәрселер айтып кеттік. Бұл жерде жаңағы О нүктесі деп алатын болсақ, жаңа қиысқан диагональдың қиысқан нүктесін О деп алатын болсақ, онда жаңа диагональдар бірдей бөлікке бөледі, сонда БО, СО, ДО бәрі тең болады екен. АС мен БД тең болады. Все. Негізінде квадратқа қарайтын болсақ, квадрат көптеген
нәрселерді оңай шығаруға болады квадрат арқылы. Так, мына жерде бірінші есептеріміз бар. Так, бірінші есебіміз. А, Б, С, Д бізде квадрат дейді, да? А, Б, С, Д квадрат. Е ол, Е және F ол Б, С және А, Б қабырғаларының бойында жатыр екен. Ф, Б, Ф, Б ол Б, Е-ге тең екен, да? Ф, Б, Б, Е-ге тең. Давайте біз табу керек, бізге D, E, F бұрышын табу керек біз. Сонда мына бұрыш бізде 45 градусқа тең болады. Мынау да 45 градусқа тең болады. Мынау 20 градусқа тең болады екен білеміз. Сонда мынау бұрыш бізде 70 градусқа тең болады. И мынау барлығы 180 градус болу керек. Сонда мынау бұрышымыз 115, 65 градусқа тең. Бітті, шықты. D, E, F бұрышы 65 градусқа тең. Так, келесі. Келесі А, Б, С, Д бізде квадрат екен берілген. Б, Е, С тең қабырғалы үш бұрыш екен, да? Б, Е, С тең қабырғалы. Тең қабырғалы үш бұрыш дегеніміз ол жаңағы бүкіл қабырғалар бірдей және ішкі бұрыштары тең болатын үш бұрышты біз тең қабырғалы үш бұрыш деп айтамыз. А, Е, Б бұрышын табу керекпіз. Ал, давайте. Мына бұрыш бізде 60 градусқа тең. Мына бұрыш 60 градусқа тең. Және мына бұрыш 60 градусқа. И байқасаңыз, мына E, B, C үш бұрышы мен A, B, C, D квадратының ортақ қабырғасы бар. Егер ортақ қабырғасы бар болса, онда не деген сөз? Мына қабырға, мына қабырға, мына қабырға неше бізде көп қабырғалар пайда болды, которые ұзындықтары тең болатындары. Сонда егер мына екеуі тең болса, мына екі қабырға тең болса, бізде қандай ол? AB және BE. AB және BE қабырғалар бір-біріне тең болғандықтан, онда оларға қарама-қарсы бұрыштары да тең болады. Жақсы, енді мына 30 градус болатынын білеміз. 30 градус болса, онда мыналар 75 және 75 градустан болатынын білеміз. Все, бізге табу керек болған бұрышты біз таптық. А, Е, Б бұрышы 75 градусқа тең болады. А, Б, С, Д квадрат екен берілген. Так, Е нүктесі Б, Д, Б. Так, E нүктесі сонда орналасқан, что CE X плюс P, CE X плюс P ке, және EA 3X минус 13 ке тең екен болады. X-тің мәнін табу керекпіз. Мына жерде біз нені білеміз? Давайте. Квадратта енді қасиеттерді еске түсірейік, да? Мына бізде 45 градусқа тең, мына 45 градусқа тең, мына қабырға тең, бірдей. Так, мынау мен мынау екеуі тең екенін білеміз. Все, бізде ана қабырға, бұрыш, қабырға, иә, ортасындағы бұрышты тең деп алсақ, сонда бізде екі үш бұрыш бірде ұқсас емес, даже тең үш бұрыштар пайда болады, да? Неге тең болады? Мысалы қарайық, SAS деп көрейік. SAS енді әдейі жасылмен жазып жатырмын, чтобы негізі SAS деп бүйтіп олимпиадаларда біреуге ешқандай адамға бүйтіп, ну адамдарға бүйтіп SAS деген нәрсе айтсаң, ол не ол деуі мүмкін. То есть SAS деген ондай ешқандай нәрсе жоқ, просто оны белгі деп айтасың, да? Үш бұрыштардың теңдігінің белгісі бар деп айтасыңдар. Сол кезде мысалы жерде BC, BC қабырғасы, BC қабырғасы тең болады AB-ға дейміз. Одан кейін та келесі BE бізде ортақ қабырға, да? Екеуіне де BE, BE деп қарастырсақ болады, да? Және екеуіне де ортақ, екеуінде де тең болатын бұрыштар бар. Сол екі қабырғаның арасындағы ол CBE бұрышы, CBE бұрышы ол тең болады ABE бұрышына. Все, екі үш бұрыш бірде тең болды. CBE. CBE тең болады ABE-ге. А осы жерден біз не көре аламыз, что CE, CE және AE екеуі тең болады. АЕ. СЕ, АЕ. А бұдан шығады, что X плюс BS тең болады 3X плюс 13-ке. Ой, 13-ке. Сонда X-міз тең болады. Так, 15, 18, 9 болу керек. X-міз 9 болады. Так, есептің шарты бойынша не табу? X табу керек. Біз X-ті таптық. Келесі. Келесі есепті қарайық. А, Б, С-ді бізде квадрат берілген. П, Б, К, Е. Ол
tık dört bұрыш E nüktesi diagonalinin boyunda jatır eken, D'sı 6 cm eken, және EK ol EP'nin jartısı eken de. Sonda EK'nı табу керекпіз. Енді де EK'nı X деп көрсетейік. EP 2X деп қарасын болсақ, біз білеміз, что мына диагональдің бұрышы 45 градусқа тең болады. А мына бізде 90 градусқа. Значит, мынау не деген сөз? Мынау 45 градусқа тең болады. Мынау қабырға, мынау екі қабырға тең болады. Сонда мына 2X болады. А мына жерде 90 градус екенін білеміз. Так. 92 градус екенін білеміз. И қарайтын болсақ, мына жерде так. PB тоже X болады. Неге бұл дегені? PBKE ол тік төрт бұрыш екенін берілген. Онда қарама-қарсы қабырғалар тең болады. И бізде не шықты? Мына мен мына екеуін қосындысы ол 3X қой. 3X тең болады 6-ға да. Неге? Өйткені мына жерде 6-дыр да. Сонда X-міз тең болады 2-ге. Так, не табу керек болды? EK-ны табу. Как раз таки EK дегеніміз ол жаңағы X-міз. 2 EK 2-ге тең. Так, келесі есебіміз. ABCD квадрат, E нүктесі AC-ның бойында жатыр екен. Онда CD E 15 градус болса, периметрін табу керекпіз квадраттың. Егер де DE 2 тұбырасы 3-ке тең болса. Так, жақсы. Онда мынаны үлкейттік. Бір диагональ сызайық. Квадраттың ішінде диагональ сызған өте ыңғайлы. Неге өйткені диагональдар біріншіден олар бір-біріне 90 градуспен түседі. Екіншіден 90 градуспен түседі. Тағы не бар еді? А, олар бір-бірін бірдей бөлікке бөледі. Мысалы, мына қабырға мен мына қабырға тең болады. Делік, мынаны О нүктесі деп алайық. Так, ана 15 градусқа тең дейді. Так, 15 градусқа тең, ол не үшін берілді? 2 тұбырасы 3. Түсіндім. Бізде диагональ ол 45 градусын түседі ғой. Сонда мына бұрышымыз, ана ар жағы 15 болса, мына жерде уже 30 градус болады да. А 30 градус, мына жерде уже 90 градус, значит, мына бұрышымыз 60 градусқа тең болады. DE емес. Да, DE 2 тұбырасы 3-ке тең екен. DE 2 тұбырасы 3-ке тең болса, DE қайсаң қарап та, DE дегеніміз ол давайте мына үш бұрышты қараңыздар. DOE үш бұрышын қараңыздар. DOE үш бұрышының ішінде DE бізде гипотенуза, да? А гипотенуза болса, ол гипотенуза 30 60 40 90 үш бұрышында 30-ға қарама-қарсы қабырғадан 2 есе үлкен болады, да? Значит, деген сөз OE дегеніміз ол тұбырасы 3-ке тең. Так, OE тұбырасы 3-ке тең дедік. Так. Бізге нені табу керек еді? Всё. Так, жақсы, онда былай істейміз. Тұбырасы 3-ке тең, а мынау DO ол 3-ке тең болады. Я неге өйткені тұбырасы 3-ті 3, тұбырасы 3-ке көбейткен кезде 3 болады. Сонда DO бізде 3-ке тең болады. Ал BD BD ол сонда 6-ға тең болады, да? 6-ға тең. Енді бізге периметр табу керек. А периметр табу үшін біз білеміз, диагональ бір қабырғасынан тұбырасы 2 есе үлкен болатын, да? Квадраттың бір қабырғасынан тұбырасы 2 есе үлкен болады. Сондықтан біз не істейміз? Бір қабырғасын табу үшін, допустим, AB деге, AB-ны табу үшін 6-ны тұбырасы 2-ге бөле саламыз. Сонда 6 дегеніміз ол тұбырасы 2, 3 көбейтілген тұбырасы 2, көбейтілген тұбырасы 2, тұбырасы 2 қысқарды, тең болады 3 тұбырасы 2. Сонда бір қабырғасы 3 тұбырасы 2-тен, ал периметрі ол енді барлық қабырғалар тең ғой. Сондықтан біз оны просто 4-ке көбейте саламыз, сонда 12 тұбырасы 2 шығады периметр. Так, келесі есебімізді қарайық. А, Б, С, Д бізде квадрат. А, С, П, А нүктелері бізде калиняр. А, С, Б, П, ға тең. Так, А, С, П, П, ға тең. Так, бір қабырғасы, квадраттың бір қабырғасы 4 см-ге тең екен. Онда ЦП-ның ұзындығын табыңыз дейді. ЦП-ның ұзындығын табамыз, да? Ал кеттік. Бізге қалай ыңғайлы болады? Конечно, бізде не жазсақ, ана диагональді қоссақ ыңғайлы болады шығар деп ойлап отырмын. Так, үсті қостық диагональді. Диагональ сонда бізде квадратта ана қасиеті бойынша жаңағы Так, тік төрт бұрыштың қасиетін алады, ана диагональді бір-біріне тең болады. Значит, не деген сөз? Бізде
Ацы, ацы. Ол бізде жаңа екінші диагональ BD-ға тең болады. Еще бізге берілген ғой, что ацы нешеге тең? PB-ға тең екен берілген, да? Бізде не шықты? Сонда BD-ға тең болады PB-ға. Так. На қиысқан нүктесін O деп ала салайық. Бізге керек бола ма? Білмей, қазір көреміз. Алдымен мынаны 90 екенін білеміз. И қараңыздар. Диагональдар бір-бірін қиған кезде қиысу нүктесі ол сол диагональдардың ортасы болады. Бұл қасиет жаңа әу бастағы параллелограммның қасиеті, да? И біз білеміз, что DO, то есть DO, давайте BO-ны алайық, да? BO сонда ол жартысы болып қалады, да, диагональдың. А диагональ бізде BD еді, да? BD-ның жартысы. А BD ол нешеге тең еді? PB-ға да тең еді. Сонда PB-ның жартысына тең болып қалды, да? Сонда байқасаңыздар, бізде мына жерде бұрыш POB, POB ол 90 градусқа тең. Неге? Өйткені диагональдар бір-бірін қиысқан кезде 90 градусқа тең болады. Бұл квадраттың қасиеті, да? Жаңағы ромбтан алынған қасиет. Сонда POB 90 градусқа тең. PB бізде гипотенуза. Мына үшбұрышын қараңыздар. POB үшбұрышын қараңыздар. POB үшбұрышын қарасаңыздар, онда бізде гипотенуза бізде PB болады. PB. А бір катет OB, ол бізде бір катет болады. Бізде сонда POB PB-дан 2 есе кіші болып тұр. 2 есе кіші. Е? Мысалы, бит. Мына K болса, мына 2K болып тұр, да? 2K болып тұр. Ол қай кезде орындалады? Егер де бұл үшбұрыш 60 90 30 болса, е? 90 30 60 па? Қалай? И сол кезде мына бұрышымыз барлық бұрыш, то есть мына так-так, мына қарама-қарсы бұрыш, сонда мына 30 градус болып қалады, да? Бұл қасиет орындалу үшін. Так. Орындалу үшін бұл 30 градус болу керек. Бізге не табу керек еді? ЦП-ны табу керек тұғын, е? ЦП-ны табу керек. Так, а мына бұрышымыз бізде 45 градусқа тең, а мына бұрышымыз сонда бұл 60-қа тең болу керек, сонда бұл 15 градусқа тең болады, да? Так, так, енді қарастырайық. Диагональ 90 градусқа түседі дедік. Мына бұрышпен 45 градус, мынау да 45 градус екенін білеміз. Сонда BO, диагональ, бір диагональ. Ол 4 тұбырасы 2-ге тең, значит, диагональдың жартысы ол 2 тұбырасы 2-ге тең, да? Солай қарай салсақ болады. Сонда PB диагональға тең, ол 4 тұбырасы 2-ге тең. Ал сонда OP, OP нешеге тең болады? OP ол түбіра, яна, мынаны 30-ға қарамасы тұрған қабырғаны түбірасы 3-ке көбейтеміз, да? Сонда түбірасы 3-ке көбейтсек, ол 2 түбірасы 6 шығады, да? OP 2 түбірасы 6. Сонда бізге табу керек болады ЦП. Ал ЦП дегеніміз не нәрсе еді? ЦП дегеніміз ол OP азайтылған CO. Байқасаңыздар суреттен көрініп тұр. Сонда OP бізде ол 2 түбірасы 6 болды, а CO ол жаңағы 2 түбірасы 2 болды. Енді мына жерде түбірастығы байланысты бір нелерді айтып кетейін. Арасында минус болса, и түбірастылар әртүрлі болса, біз бірден азайта алмаймыз. Түбірастылары бірдей болса ғана алдында коэффициенттерді ғана азайта аламыз. Сондықтан мына жерде біз ештеңе істей алмаймыз, тек қана ортақ нәрселерді жақшаны сыртына шығара аламыз. Мысалы, 2-ні жақшаны сыртына шығара аламын, бірақ түбірасы 6 минус түбірасы 2 деп қалдырамыз. Арасында минус болса және плюс болса, онда ештеңе істей алмаймыз. Тек қана көбейту кезде ғана бір-бірінің ішіне кіргізіп жүруге болады. Бөлу болған кезде де бір түбірасының ішіне жазуға болады. Бірақ плюс пен минус тұрған кезде түбірастыларды қосу немесе азайтуға болмайды. Бұны жаттап алайық. Тек қана біз ортақ нәрселерді жақшаны сыртына шығара аламыз. Сонымен ЦП осыған тең болады. Квадраттың бір қасиеті бар. Оған іштей де, сырттай да шеңбер сызуға болады, да? Әр жерде қарап отырсаңыздар, шеңбер деген не нәрсе? Іштей сызылған шеңбер дегеніміз ол әр қабырғасына жанап тұрады, да? Жанап тұрады деген не дегенде бір тип тұрады, да? Бір нүктеде тип тұрады. Осыны жанама дейді, да? То есть бізде әр қабырғасы квадраттың ол жанама болып тұр, да? Осы шеңберге. Ал егер де сырттай сызылған шеңбер десе, онда
Не деген сөз? Әр төбесі, бана квадраттың әр төбесі A, B, C, D нүктелері шеңбердің бойында жату керек. Сол кезде біз сырттай сызылған шеңбер деп айтамыз. Яғни, сырттай да, іштей де сызуға болады да. Біз бұған дейін өттік, параллелограммның әр кез келген параллелограммға шеңбер іштей де, сырттай да сыза алмаймыз, да? Кез келген параллелограммға солай болды, не? Потом ромбқа біз ромбқа шеңбер іштей сыза аламыз, бірақ сырттай сыза алмаймыз. Одан кейін тік төртбұрышқа сырттай сыза аламыз, іштей сыза алмау мүмкінбіз, да? А, сыза алмау мүмкінбіз, сыза алмаймыз даже. Ал квадратта енді кез келген квадратқа біз іштей де сырттай да сыза алады дегенбіз. Мына бір қасиеттер бар. Оны кейін бір шеңберге байланысты тақырыптар өткен кезде толығымен өте жатармыз. Келесі есеп A, B, C, D. Так, міне. Мына есеп A, B, C, D квадраты кем берілген, B, D диагональ. B, D диагональ болса, онда E нүктесі B, D-ның бойында жатыр. B, A, E 20 градус болса, онда A, E, C бұрышын табыңыз дейді. Так, A, E, C бұрыш. Так, нау 45 градусқа тең болады. 45 градусқа. Нау 45 градусқа тең болады. Так. Енді давайте бір үшбұрыштар теңдік арқылы дәлелдей салайық бұл есепті. Қандай теңдік бар, соны көрейік. Мысалы, біз білеміз, что AB қабырғасы және BC қабырғалары тең екенін білеміз. И бізде жаңағы SAS бойынша бұл екі үшбұрыштың тең екенін дәлелдей аламыз. Қандай SAS? Мысалы, бірінші қабырғамыз ол AB. AB қабырғасы тең болады BC қабырғасына. Екіншісі BE тең болады BE, яғни ортақ қабырғасы. Ал арасындағы бұрыш ол бізде 45 градус, яғни ABE CBE дей саламыз, да? ABE тең болады CBE. Міне, осы үш мәлімет арқылы біз үш бұрыштардың тең екенін біле аламыз. Сонда ABE үш бұрышы тең болады CBE үш бұрышына. А бұл жерден біз не байқай аламыз? Біз байқай аламыз, что E бұрыштары, яғни BEA бұрышы мен BEC бұрышы екеуінің арасында. BEA бұрышы және А жоқ ол емес. Так, қателестім. Бұл жерде біз байқай аламыз, что BCE және BAE бұрышы. ABE бұрышында BAE бұрышы, яғни A бұрышы, е? Ол тең болады BCE бұрышындағы CBE бұрышындағы C бұрышы, яғни ол BCE бұрышы. BCE бұрышына тең болады. Яғни бұл жерде BAE BCE тең болады 20 градусқа. Сонда мынау 20 градусқа тең болса, онда болды. Мына бұрышымыз бізде даже не деуге болады? Мына сыртқы бұрыш қой. Мына сыртқы бұрыш. Сонда ол 45 пен 20-ның қосындысына тең болады. Сонда ол неше? 65 градусқа, мынау да 65 градусқа, сонда екеуін қосқан кезде ол 130 градусқа тең болу керек. AEC бұрышы бізде 130 градусқа тең болады. AEC 130 градусқа тең. Да, келесі AC бізде диагоналі. ABCD квадратының диагоналі. EF және нүктелері AC және AB қабырғаларының бойында сәйкесінше орналасқан және FE перпендикуляр AC-ға дейді. Онда EC-ның ұзындығы тап, егер де AF 4 түбірасы 2 болса, FB 2 түбірасы 2 болса. Так, жақсы бір квадрат сызып көрейік. Делік на ABCD. ABCD E нүктесі F так, қазір. AC және AB. Бізде AC және AB. AC. AC-ның бойында айта AC-ны қосайық.
атсының бойында жатыр, е атсының бойында жатыр, f бтсының абының бойында жатыр да. Fe бізде атсыға перпендикуляр дейді. Сонда біз қалай істесек болады? FB екі бұрасы. Ну, давайте бластик. Жақсы. Так, F нүктесі бізде A-ның бойында жатыр екен. F нүктесі A-ның бойында E нүктесі жатыр екен. Екеуі перпендикуляр, яғни 90 градусқа тең. Так, AF бізде 4-ті бір асы 2-ге тең. 4-ті бір асы 2-ге тең. FB берілген, FB да берілген. 2-ті бір асы 2-ге тең. Жақсы, ары қарай бізге тап дейді, EC-ның ұзындығын тап дейді. Так, EC-ның ұзындығын табу керек біз. Ол үшін не істейміз? Так, на ABC 6 түбірасы екен, тең екен білеміз. Қостығы үстіп. Біз тағы не білеміз? Біз білеміз, что атсы қабырғасы, яғни атсы диагоналі, ол тең болады. 6 түбірасы 2, көбейтілген түбірасы 2, яғни ол 12-ге тең, да? 12-ге тең атсы. Так, жақсы. Так, мына жерден, мына екеуі 90 градус болатын болса, 6 түбірасы 2 берген, 2 түбірасы 2, мына FB, бізге оны табу қажет пе? EC-ны табу керек біз. А, все, кешірім сұрайын мына жерде. 45 градусқа тең болады, мынау да 45 градусқа тең болады, онда мына қабырға тең болады, яғни 4 және 4-ке тең. Все, бізде EC онда нешеге тең болады? 8-ге тең болады, табылды. Неге? Өйткені барлығы 12-ге тең ғой, атсын. Так, A, B, C-ді бізде квадрат берілген, B, D, B нүктелер коллинияр, яғни бір түзудің бойында орналасқан. BD 1 см-ге тең болса, BD 6 см-ге тең. Онда BC-ның ұзындығын тап дейді. Так, ол үшін біз не істейміз? Осында диагональ сызамыз, да? Диагональ сызған кезде ол квадрат үшін не болады? Екеуі перпендикуляр болады бірі ең алдымен. И біз білеміз, что олар осы қиысқан нүктесі, делік мынаға O десек, онда ол бірдей бөлікке бөледі, иә? Мысалы, мынау OD және PO, BO. Олар 3 және 3 болады. Енді давайте мына үшбұрышқа қарастырайық. POC үшбұрышын қарастырайық. Осының ішінде PO 4 екенін көре аламыз. Және мынауды 3-ке тең ғой. Сонда OC 3-ке тең. И бізде Пифагор теоремасын қолдансақ, онда PC 5-ке тең екенін таба аламыз. Так, келесі A, B, C-ді бізде квадрат, A, E, B, C-ға тен. Так, A, E, B, C-ға тен. Давайте, B, C ол бізде бір қабырғасы, квадраттың бір қабырғасы. Сонда, мынау, сонда барлығы тен болып шықты. Біз білеміз, что мынау бұрыш бізде ол 65 градусқа тен. Значит, мынау да 65 градусқа тен. Ал 65 градусқа тен болса, мынау бұрыш бізде неше градусқа тен болатын? Өте оңай табуға болады, 130-50 градусқа тен. Значит, мынау бізде 40 градусқа тең. Даже уже есепті қатты бетінде соңына дейін оқымай ақтан шығарып тастауға болады, не есеп берген. А, Б, С, Д бізде квадрат екен берілген мына есепте. А, Д, Е ол тең қабырғалы үшбұрыш. А, Д, Е. Так, значит, А, Д, А, Д, Е, Д, А, Е. Осы үшеуі бір-біріне тең болады. Енді давайте А, Б, Е үшбұрышын қарастырайық. A, B, E шыпыршын қарастырайық. Осы жерде біз білеміз, что мына 60 градусқа тең болатын, да? Сонда 150 градус болады B, A, E бұрышы. градусқа тең екен. Сонда мына 15 градусқа тең. Мына бұрыш бізде 15 градусқа тең. A, E, D, A, E, D. Ол 60 градусқа тең екен білеміз. Неге? Өйткені ол тең қабырғалы шыпырш. Сондықтан мына бізде 45 градусқа тең.
мына бұрыш бізде 60 градусқа тең болса, біз білеміз, что мына бұрыш, яғни BFD ол сыртқы бұрыш, иә? Яғни екі мына бұрыштардың 65, 45 пен 60-ның қосындысына тең болады. Сондықтан мына 105 градусқа тең болады. Сыртқы бұрыш ол жаңағы сыбайлас емес екі ішкі бұрыштардың қосындысы, иә? Үш бұрыштың. Да, келесі есебіміз. Так, бұл жерде ABCD берілген, BDE нүктелері коллинияр, BDEC-ға тең. DEC бұрышы тап дейді, және DCE бұрышын тап дейді. Екі бұрыш табу керек біз. Так, мына жерден диагональ сызып көрейік. А біз білеміз, что квадраттың ішіндегі диагональдар бір-біріне тең болады, яғни BD AC-ға тең болатынын білеміз, да? Так, BD AC-ға тең болады. И олар қиысқан нүктесі, мысалы, O десек, O. Онда бізде OC, OC ол тең болады жаңағы диагональдің жартысына, яғни AC-ның жартысына тең болады, да? AC-ның жартысына тең болады. Бірақ давайте біз ең алдымен мына нәрсеге өтіп кетейік, асықпай тұра тұрайық. Мысалы, бізде не берілген? Бізге берілген, что BD, BD ол тең болады EC-ға. Квадраттың қасиеті бойынша BD осы диагонал. Ол екінші диагональға тең болады AC-ға. Сонда бізде не шықты? EC ол тең болады AC-ға. EC AC-ға тең болатынын таптық. OC мына жерде біз жаздық қой жаңа ғана. Диагональдің жартысы, да? Қиысқан нүктесіне. Ол диагональдің, яғни AC-ның жартысы. Немесе біз жаңа ғана таптық қой, что AC EC-ға тең болады. Сонда EC-ның да жартысы болады. И сонда диагональдың қиысу нүктесі қиысқан кезде ол 90 градуспен қиысады. Және CO, CO, ну, допустим, ол K болса, онда EC болса 2K-ға тең, да? Неге? Өйткені EC ол диагональға тең болып тұр. Бұл енді мына үш бұрышты қарастырайықшы мысалы. Так, қандай үш бұрыш? EOC үш бұрышын қарастырайық. EOC үш бұрышы бізде ол тік бұрышты үш бұрыш. Неге? Өйткені бізде 90 градусы бар, да? Бірақ 90 градусқа қарама-қарсы тұрған қабырға бізде EC. EC бізде бір катеттен екі есе үлкен болып тұр. А бұл қай кезде ғана орындалады? Егер де ол ішкі бұрыштары 90, 60, 30 градус болатын болса, ол сы орындалады. Яғни не деген сөз, 2К және К дедік қой жаңа. Мысалы, допустим, К 2К дедік. Онда бұл қай кезде орындалады? Егер де мына бұрышымыз ол 30 градусқа тең болса. А онда үшінші бұрыш бізде 60 градусқа тең, бірақ мына квадраттың ішіндегі мына бөлігі бізде 45-ке тең ғой. Ал сонда мына бөлігі ол 15 градусқа тең болады. Все, біздің екі бұрышты табу керек болған, біз екі бұрышты да таптық. Так, мынау кез келген квадратты немесе бұл негізінде бұл қасиет тік төрт бұрыштың ішіндегі қасиеті. Тік төрт бұрыш пен төрт бұрыш екеуі, яғни квадрат екеуі бір нәрсе, да? Былай қарайтын болсақ, просто жай ғана қабырғалары тең. И сондықтан сол қасиетті қолдана берсек болады. Қалай қолданамыз? Мысалы, мына жерде қарама-қарсы төбелерден шыққан сол нүктеге дейінгі қашықтықтардың квадраттары, яғни x квадрат қосылған 8 квадрат тең болады 9 квадрат қосылған 3 квадратқа. Сонда x квадрат x-іміз тең болады 81 қосылған 9 азайтылған 64 тең болады. Дұрысты. Неше болады? 90, 90-ны 64-ті азайтатын болсақ, ол 26 болу керек, да? X-іміз тең болады 26-ға. А, 26 деген 2 көбейту турасы 3 па? Турасы 13, да? Дұрыс па, дұрыс па, дұрыс па? Дұрыс сияқты. Турасы 26. Турасы 26. Турасы 26-ты 2-ге бөлеміз. Аха, осылай қалады. Келесісі. Келесінде де дәл сондай. П нүктесіне дейін бізде 12, да? П нүктесіне дейін 12 квадрат қосылған 2 квадрат тең болады x квадрат қосылған x квадрат. Да. Бізде 2x квадрат болады. 2x квадрат. Мына жерде 144, 144-ке 4 қоссам 148, е? Сонда 2-ге бөлетін болсақ, ол 74.
x kvadratka tem boladı. X'imiz tem boladı. Tübürası 74. Ta, kelesi. X kvadrat kosulgan. Ta, 10 kvadrat tem boladı. 12 kvadrat kosulgan 2 kvadrat. Sonda x'imiz tem boladı. Tübürası 144 kosulgan 4 azaytılgan 100. Sonda x'imiz tem boladı. Дұрыс сияқты бәрі. Сонда ол 148 тұрасты 148-ден 40-ды азайтып 48 шығады. 48 дегеніміз ол 16 көбейтіп 3, 16 4 болып шығады. Сонда 4 тұрасты 3-ке тең болады. Келесі x квадрат қосылған 6 квадрат тең болады 8 квадрат қосылған 4 квадратқа. Сонда x квадратымыз, x-іміз тең болады 64 азайтылып қосылған 16 азайтылған 36. Сонда минус 20, минус 44. Сонда түбірасты 44. Ауыл тем болады 2 түбірасты 11-ге. Так. A, B, C'de bizi kvadrat. A, E, 6'a ten bulad. A, E, 6'a ten iken berilgen. B, D, 8 tübrası 2'e ten. Ege B, D, yani diagonal 8 tübrası 2'e ten olsa, onda biz bilemiz ki, kabırgaları 8, 8, 8, 8'e ten iken de. Na, 90 gradus iken bilemiz. Sonda, na, bizde A, D, E, şıpırışında biz Pifagor teoremasını koldansak, oже A, 10 bu koyatı. Bitti, şık ket. Келесі есеп бізде ABCD квадраты берілген. DE ол AD B бұрышының бисектрисасы екен де. Так. Жақсы. Онда мынандай бір не сызып көрейік. Сонда мынау 90 градусқа тең болады. 90 градусқа мына 45 градусқа тең болады. Бізге ол пайдасы бермейді. Так, A, B, C, D, квадрат берілген, D, E, A, D, B-ның бисектрисасы, A, E, 2 сантиметр, онда бізге табу керек периметр, да? Квадраттың периметрін табайық. Так, қайтсек болады екен мына есепті? Екі кем берілген. Жақсы, онда давайте EB-ны біз X деп алайық. Онда AD ол X плюс 2-ге тен болады, да? Так. Ал. Бисектрисаларының қиысқан нүктесі. Бізге не беретін еді? Так, x плюс 2, 2, жоқ болмайды. Яқсы, давайте бисектриса теоремасын қолданасайық онда. Мына жерде, бірақ бисектриса теоремасын ұмытпаған шығарсыздар. Егер де бізде үш бұрыш болатын болса, бұл бисектриса шықса, осындай. Онда A Ана B деп алсақ, мына жерде M, N болса, онда A бөлінген B тең болады M бөлінген N-ға. Енді бисектриса теоремасын осы жерде қолданайық. Ең алдымен B-ды нешеге тең екенін табайық. X плюс 2 түбірасы 2-ге тең. Неге? Өйткені квадраттың бір қабырғасы X плюс 2-ге тең болып тұр, да? Так, ары қарай.
Onda biz sen kullanat masak x oy birinci davayt bir belgileyen ürün yaz AD bölüngen BD ol tem buladı. AE bölüngen BE. AD ol tak AD ol x plus 2'ye ten. Tak. BD x plus 2 burası 2 tem buladı. AE ol 2'ye bölüngen BE x'ye ten de. Sonra buna ikiyi kıskartsak x'imiz tem buladı 2 tıbırası 2'ye ten. Na 2 tıbırası 2'ye ten. Sonra AB kaburgası. Tak, AB kaburgası ol 2 oy. Tak, kalay bot 2 kosılgan 2 tıbırası 2. Bırak na 2'ye kosa almayımız. Kibirler misal 4 tıbırası 2 deyip yazı jürüm mümkün. Bırak bular 4 tıbırası 2'ye ten bulamaydı. Bu tek kana osa kaldıramız boldı. Bırak bu bizim bir kaburgamız. Perimetre boyunca o 4 kubitligen bir kaburganın. Sonda ol tem bolady 8 qosulgan 8 tubrası 2. Da kelesi esebimiz D'ni qosayık. Birinci esepin şartını qarabayık. E nüktesi BC qabırğasının boyunda jatır. DH perpendicular AE'ye. BE 3 см'den, CE 1 см'den, onda DH мен HE'ni табу керек бізге. Бізге сұрақ белгісі арқылы көрсетіп қойған екен. Онсыз да мынау бір бөлігі CE 1-ге де болса, мынау 3-ке тең болса, онда бір қабырғасы 4-ке тең екенін таптық. Иә? Көріп тұрмыз. Сонда мынау 4-ке тең болып тұр ғой. 4-ке тең болып тұр да. Енді біз білеміз, что давайте мына үш бұрышқа қарайық. ABE үш бұрышы. Бізде ол Пифагор теоремасы бойынша бізде не шығады? Шығады, что AE ол 5-ке тең екен де. AE 5-ке тең екен таптық. Так, давайте біз HE-ні біз X деп алайық. Онда AH бізде 5 минус X-ке тең болады. Так, DS бізде 4-ке тең де. DS 4-ке тең. И Пифагор теоремасы арқылы DE-ні таба аламыз да. DE ол тең болады түбір асты 4 квадрат қосылған 1 квадрат. Тең болады 17, иә, түбір асты 17-ге тең. Сонда бізде мынау түбір асты 17-ге тең. Түбір асты 17-ге таптық. Әрі қарай біз мына қандай үшбұрыш мысалы ADH үшбұрышында ADH үшбұрышында Пифагор теоремасын қолдансақ болады. Ол бізде неше? DH DH квадрат тең болады. AD квадрат азайтылған AH квадрат. Енді екінші үшбұрышымыз бізде EDH-ты қарайық. EDH-ты да DH-ты табуға болады. DH квадрат тең болады. DE квадрат минус EH квадрат. İkiyünde de DH kvadrat, yani ikiyün tenestirge boladı. Yani AD kvadrat minus AH kvadrat. Tem boladı DE kvadrat minus EH kvadrat. AD kvadrat degenimiz, nöje orın bolsa ekan qoy. Tak, AD kvadrat degenimiz, ol 4 kvadrat. Azaytılgan. AH kvadrat degenimiz, ol 5 minus X kvadrat. Tem boladı. DE kvadratın tübrası 17 kvadratı minus EH degeniz o X kvadrat. Tak, orınlarını austurduk reska. Sonra bizde ne yerde 17 minus 16 bolat. Anlayacakta X kvadrat minus 5 minus X kvadrat bolat da. Bu tem boladı 1'ge. Anlayacakta квадраттардың айырмасы қысқаша көбейту формуласын қолдануға болады. Сонда x минус 5 минус x е көбейтілген x плюс 5 минус x. Сонда біріншісінде x минус 5 плюс x болады. Көбейтілген екіншісінде 5 x-тер қысқарып кетеді. И 5 қалады. 5-тен 1. Ой.
Так, сонда 2x минус 5. 2x минус 5 көбейлген 5 тең болады 1. Так. Сонда 10x минус 25 тең болады 1. 10x тең болады 26-ға. Сонда x-міз тең болады 13 бөлінген 5-ке. X-ті біз таптық. Так, енді мына формулаға келтіре салайық. Біздегі мына формулаға келтіре салайық. dh ол dy, dh квадрат ол тең болады dy квадрат азайтылған. dy квадрат азайтылған eh квадраты, eh квадрат. Сонда не шықты? dy дегеніміз ол түбірасы 17, 17 минус 13, 13 бөлінген 5 квадрат. Так, давайте біз мынау 25-ке көбейтейік. 17 көбейту 25. 35, 85. Да? Так, мына жерде 34. 425-ке тең болады. Сонда 425 минус 169 бөлінген 5 квадраты. Тең болады. 425-тен азайтайық. 169-ды. Сонда 6. 56. 256 дегеніміз 16 квадрат. Сонда 16 бөлінген 5 шығады. dh 16 бөлінген 5. Так, ABC-ді квадраты берілген. E бізде о атсын бойында жатыр, диагональдың бойында. BE 10 сантиметрден. Бұны не істеу керек біз? Табу керек бізге квадраттың бір қабырғасын. Осындай бір диагональ сыздық. Диагональ сызғаннан кейін 90 градусқа тең болатынын білеміз. Так, 90 градусқа тең болатынын білдік. Квадраттың бір қабырғасын тап дейді. Мынау бізде 45 градусқа тең. BE 10 сантиметрге тең, AE 2 сантиметрге тең болып тұр. Так, мынаны O нүктесі деп алайық. Жақсы, давайте онда былай қарайық та. Бұл есепке мынадай нәрсемен қарауға отырсақ. Егер де EO бізде X болса, онда AO, біз білеміз, что AO тең болады BO-ға. Сонда не болды? BO ол X плюс 2-ге тең болады. Пифагор теоремасын қолдануға болады. Сонда бізде не шығады? Қандай үшбұрышта? EBO үшбұрышын қарастырайық. EBO үшбұрышында EB квадрат ол тең болады EO квадрат қосылған BO квадрат. Сонда не шықты? Қарайық. EB дегеніміз 100. EO дегеніміз x квадрат. Қосылған x плюс 2 квадрат. Мына 100 тең болады. X квадрат қосу. Ой. X квадрат плюс 4x плюс 4. 2x квадрат плюс 4x минус 96. Давайте 2-ге бөліп тастайық, сонда x квадрат плюс 2x
минус 48. X, X, қысқарш, ну, көбейтшікті жүктеп отырым. 8, 6, минус. Сонда X плюс 8 көбейтілген X минус 6, тем болады 0 деп қарастырсақ болады. Жаңағы дәл осыны. Сол кезде X плюс 8 0-ге теңдеп, сонда X тең болады минус 8. Бірақ бұл геометрияны қолданбайды. Неге өйткені ұзындықты біз плюспен көрсетеміз. Сонда X минус 6 тең болады 0, X тең болады 6-ға. Мынау біздің дұрыс жауабымыз. X тең болады 6-ға. Так, бізге не табу керек еді? Бізге бір қабырғасын табу керек болған. Егер де X плюс 6 6-ға тең болса, онда диагональдың жартысы 8-ге тең, онда бір диагональымыз AC, ол тең болады 16-ға. Диагональ 16-ға тең болып тұрса, онда бір қабырғасы, мысалы AB, ол яғни түбірасы 2 бөлеміз, сонда ол 8 түбірасы 2-ге тең болады. Болды, 8 түбірасы 2 біз таптық. Келесі есеп, мына есепте біз ет сыны табу керекпіз, ет сыны ұзындығын. Бір қабырғасы 8 түбірасы 2 екені берілген, 8 түбірасы 2-ге тең екені берілген. Так. Мына жерде 2 үш бұрыш бірде тең екенін дәлелдей аламыз. Мынау 45 градус, мынау 45 градус. ЕЦ ортақ, ЕЦ ортақ, және ДС мен БС тең болады. Яғни 8 түбірасы 2 тең болады. Онда бізде мынаны, мына 2 қабырғасы тең екенін таба аламыз. ДЕ тең болады БЕ. Үш бұрыштар теңдігі арқылы. Бұл жерде жазбай қойған, өйткені бұған дейінгі бірнеше есепте қарастырдық. Сонда БЕ ол тең болады ДЕ-ге. Сонда екеуін теңестіретін болсақ, X-ті табуға болады. 2X минус 2. X-іміз тең болады 6-ға. X тең болады 6-ға. X тең болады 6 болса, онда БЕ, ДЕ, ол тең болады 10-ға. 10-ға тең. Мынау да 10-ға тең. Так, оның үшін таптық. Бір ойланып көрейік. Диагональ нешеге тең болады? Диагональ 16-ға тең, иә? Все. Диагональ 16-ға тең болса, онда мына бір бөлігі, мысалы, делік, мынау О нүктесі деп алайық. Мынау БО 8-ге тең болады. ЕО 6-ға тең болады да. Диагональдің жартысы 8-ге тең, значит, бізде сонда CO ол нешеге тең? Және диагональдың жартысы ғой, CO 8-ге тең. 8-ге тең болса, CO еще бізде нешеге тең? ОЕ қосылған ЕЦ. А ОЕ бізде уже нешеге тең екенін білеміз, 6-ға тең екенін таптық. Неге өйткені ЕОБ үшбұрышында бізде Пифагор теоремасы арқылы ЕБ бізде 10-ға тең, БО 8-ге тең, значит бізде катет ЕО ол 6-ға тең болады да. 6-ға тең болса, онда ЕЦ ол 2-ге тең екенін таптық. Все, осымен бүгінгі квадрат деген тақырымыз аяқталды. Одан кейін трапеция болады бірден. Құрсау болыңыздар.